Арма ардақты ғайын. Тікелей эфирде әр күн сайын пайдалы ақпарат, әуелеген ән, мазмұнды сұхбат, керек кеңес сұнатын қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Бағдарлама тізгінінде мен Гүлдана Асанжан. Бүгін көктем нұрын төккен көктемнің екінші күні. Апта күні берекелі бейсенбі. Олай болса ағар батқан таңмен табалдырыңызға табыс, босағаларыңызға бақ байлансын. Үйлеріңізге береке енсін. Бейсенбінің берекелі сәтінде білек сыбана кіріскен істеріңіз жүйесін тауып ретімен орындалсын деген ізгі тілегімізді арнаймыз. Ал біз бағдарлама шымылдығын әсем әнмен түреміз. Арна қосулы болсын. Әсем әннің ырғағымен арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Бағдарламамызды танымдық ақпаратпен жалғаймыз. Оралхан Бөкей – Алтайдың кербұғысы атанған қазақтың керемет жазушысы.
оның шығармаларынан туған бейнелер оқырманның жадында ұзақ сақталады. Себебі қазақтың оралханы өндіріп, оқырманын сендіріп жазатын шебер суреткер. Өз шығармаларына ауыл тақырыбы мен адами құндылықтарды мейлінше арқау еткен жазушының адам дүниесіне үңіле білуі бөлек бір өнер дермісі. Жазушының асқан шеберлігі Атау керер романында айқын көрінеді. Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер. Мен оқыған бір кітап айдарында сіздермен бірге мен Аружан Садықбек. Бүгін біз қарымды қаламгер Оралхан Бөкейдің Атау керей шығармасын талдайтын боламыз. Байқағандарыңыздай, туынды тақырыбы да өзгеше. Атау керей дегеніміз адамның ақтық демі қалғанда ішілетін суы. Бұрындары қолымнан ішкен соңғы дәмің болсын деп, бақилық болғалы жатқан адамға су немесе сұйық ас ішкізген екен. Шығарманың басты кейіпкерлері Ерік, Нұрке кемпір, Айна және Таған. Алдымен Ерік, дүние қоңыз, тек байлықты ойлайтын жүрегінде бірде-бір мейірімі жоқ жағымсыз бейне. Себебі ол тіпті анасы өлім аузында жатқанда да мүлде уайымдамай, тек өз кәсібімен айналысқан. Және шығарма желісі бойынша әйелін мүлде жақсы көрмеген. Ал Нұрке кемпір Еріктің анасы. Келесі кейіпкер Айна, Еріктің жары. Ақылы бар, сыпайы, адал болады. Себебі енесі Нұрке кемпірді өмірінің соңына дейін бағып, жағдайын жасайды. Еріктің барлық айтқанына көнеді. Шығармада Ерік теңіздің ар жағындағы аралар мен Алтай тауының араларын будандастыру арқылы бал жинап, сатумен айналысады. Еріктің әкелген аралары адам денсаулығы үшін өте зиянды еді. Тіпті олар Еріктің анасын, яғни Нұрке кемпірді шағу арқылы оның өліміне себепші болады. Шығармамыздың келесі бір кейіпкері Таған, Еріктің бұрынғы сыныптасы. Мектеп кезінде белсенді, атаман оқушы болса да, өсе келе ішімдікке салынып кеткен екен. Бұл нәрсе Ерік үшін қуанышты жаңалық еді. Себебі ол Тағанды бұрыннан қызғанатын, сөйтіп оны өзіне жұмысшы етіп алады. Бірақ шығарма соңында ол бұрынғы күшті қалпына келіп, Еріктің әйелі Айнамен кетіп қалады. Ал Ерік өзеннің арғы жағындағы қиялынан туған аруға барамын деп, сонаға, яғни шыбынға айналып кетеді. Негізгі шығарма заман ағымына құрылған. Туындыда адамзат мәселелері бас көтеріп, неге біз осы деген сауалға жауап беріледі. Бұл Оралхан Бөкейдің қазақ әдебиеті төрінен ойып тұрып орын алған үздік шығармасы. Артық білім кітапта ерінбей оқып көруге деп ұлы Абай ақынымыз жырлағандай, ерінбей білім алуға сығайық, білімді болайық. Келесі кездескенше. Тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Киіз басу көне заманнан бүгінге дейін жетіп отырған қазақтың төленері. Кезді халқымыз көшпенді тұрмысының барлық қажетіне жаратқан. Мәселен, баспанасына жабынды, басына сая, еденіне төсеніш, үстіне киім, өлісін арулайтын, тірісіне сән салтанат болатын аса қажетті тұтыну құралы ретінде пайдаланған. Негізінен киіз басу деген оңай орындала салатын іс емес, машақаты өте көп. Күш пен шыдамдылықты талап етеді. Әуелі киіз басуға кіріспес бұрын үлкен дайындық жүргізіледі. Ендеше дәл қазір бірге киіз басу өнері туралы дайындалған шағын бейне ақпаратты тамашалайық. Киіз басу көнеден келе жатқан қазақтың ұлттық қолөнері. Ертеде апаларымыз әнін айтып, киізді білектеп, балалар келіп, киізді теуіп жататын болса, бүгінде бұл өнердің жетіліп, түрленіп келе жатқанын аңғаруға болады. Киіз басу өнерінде астарлы саясат бар. Ол елдің еңбек әлеуетін ғана танытып қоймай, ауыл әжелері мен көрші қолаң абысын ажының татулығын бекем етеді. Жетекке ерген жеткіншектерді де желпіндіре отырып еңбекке баулайды. Мал сүмесіне қараған халқымыз қой жүнінен киіз басу өнерін тым ерте меңгерген. Ғасырлар бойы мол тәжірибе жинақтап, заман озған сайын технологиясын жетілдіре түскен. Туырлық, сырмақ, текемет, кебеже, байпақ секілді тұрмысқа қажетті сан түрлі бұйым киізден жасалған. Киізден жасалған бұйымдардың арасында өзінің қанық, ашық түсті оюмен текеметтер бірден көз тартады. Жайлар мен ауыл үйдегі көздің жауын алатын текеметтерден қазақ халқының киіз бен текемет басудан мол іс тәжірибе жинақтағанын байқауға болады. Киіз дайын болғаннан кейін оның бетіне түрлі боялған жүндермен қошқар мүйіз оюлардың неше түрлі өрнектеледі.
кез басу тәсілі бір болғаны мен текемет бетіне ою салу әр жерде әр түрлі болған. Текеметке ою құйғанда сары түс пен қоңырқай түстің үндестік табуына ерекше мән беріледі. Жекке түскен ерлер ортадағы негізгі ою өрнекпен астасып, үлесім табуы тиіс. Ою салынғаннан кейін кезді қайтадан шиге орап, кез бен оның бетіне салынған ою өрнектер бір-біріне қабысқанша тағы да пісіріп алады. Текемет дайын болғаннан кейін оны күн көзіне жайып, жақсылап кептіріп алады. Осылайша текеметті бір күн ішінде басып шығаруға болады. Текемет басу барысында аула елдерінің басы қосылып, әңгіме дүкен құрады, сөз алмасып, қазан көтереді, көңіл шалқып, соңы той думанға айналады. Көне заманнан келе жатқан әр ұлттың өз ғұрпына мән мағына беріп, өмірдің әр күніне сән бере білген заңдылығы осы жерде айқын көрініс береді. Сондықтан ұлттық құндылықты ұлықтау бүгінгі ұрпақтың ұлы парызы. Сұлулық сұмдық күш. Бұл мәтел ең бірінші жаратылысын нәзік әйел затына қатысты айтылған. Ал шаш сол сұлулықтың негізі. Нәзік шантардың ақша жүзінің өңін кіргізіп, ажарындағы әдемілікті айқындай түсетін құндылықтарының бірі. Алайда бұрынымызға қарағанда бүгінде қыз келіншектеріміздің шаштары әлде қайда қысқарған. Дей тұрғанмен сәндеріне сән қосып шаштарын өсіріп, қолаң шаштару бұрымды бекеш атанып жүрген әлемдік бекештер қатары көп емесе сіремеген. Толығырақ экраннан бірге тамашалайық. Қызығы әлемдегі ең ұзын шаштың иесі әйел емес ер адам екен. 67 жастағы Тран Вай Хай Вьетнам тұрғыны. Шашының ұзындығы 6 метрді құрайды. Тран Вай Хай шашын соңғы рет 31 жасында қысқартқан екен. Тілшілерге берген сұхбатында ол шашы жұмағаны 6 жыл болған мойындаған. Ол шаштары кедергі жасама үшін оларды айналасына шырмап немесе басының төбесіне шәлі тәрізді орап қояды екен. Бір қарағанда оның шашы киізді еске түсіреді. Ван Хай емшілікпен айналысады және ауру сырқауға шалдыққан кез келген адамда өз үйінде қабылдайтын көрінеді. Ал екінші орында Тайландты Ху Сатео иеленіп тұр. Ху Сатео 2001 жылы жүрек талмасынан қайтыс болған. Оның шашының ұзындығы 5,179 метрді құраған. Ал әйелдер қауымына тоқталар болсақ, ең ұзын шаштың иегері қытайлық Си Квипин. Қытайлық арудың шашының ұзындығы 5,163 метр. Ол шашын 1973 жылдан бері өсіретін көрінеді. Үндістанда әлемдегі ең ұзын шашқа ие жасөспірім Гиннестің рекордтар кітабына енген. 6 жасынан бері шашына қайшы жолатпаған Ниланши Патель жасөспірімдер арасында ең ұзын шаштың иесі атанып отыр. Ол соңғы 2 жылда өз рекордын 2 рет жаңартқан. 2018 жылы оның шашының ұзындығы 170,5 сантиметр болса, 2019 жылы 190 сантиметрге дейін өскен. Ал бүгінде Ниланшидің шашының ұзындығы 200 сантиметрден асқан. Белгілі болғандай, Ниланши 6 жасында шаштараздан көңілі қалғандықтан шашын мүлде қимауды ұйғарған. Ал анасы қыздың бұл шешіміне құрметпен қарапты. Бүгінде анасы оның шашын апта сайын жоп тарауға барынша көмектесіп отырады. Достары аруды ұзын шаш үшін Рапунцель деп атап кеткен. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде ақпараттық танымдық қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы, ал дәл қазір арнада әсем ән. Қабыл алыңыздар. Yeah.
Білектей арқасына өрген бұрым шолпысы сылдыр қағып жүр сақырын. Кәмшат бөрік ақ тамақ қара қасты сұлу қыздың көріп пен мұндай түрін. Я, ол ақын Абай Құнанбайұлы осы өлең жолдар арқылы қыз баланың бойындағы инабат пен иваның өлшеусіз үлгісін паш еткендей. Осыған қарабақ қыз атаулының жүзі жарқын, кісі алдында ұяң екенін көруге болады. Біздің өңірде де өлеңмен кестеленгендей, қазақтың қарагөз қасылуының бұрымын, киген киімін тағынған әшекей бұйымын заманауи дәуірде қайта паш ететін байқаулар дәстүрлі түрде өткізіледі. Соның бірі бұрымдару байқауы. Телевизиялық жоба дәстүрлі сипат алып, биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылған болатын. Осы орайда біздің студиямыздың төріне жайғасқан меймандарымыз бар. Таныс болыңыздар, бұрымдару 2023 облыстық телевизиялық байқауының ұйымдастырушысы Әсел Нұрсұлтанқызы және байқау жеңімпазы Анел Темірхан. Бағдарлама қонақтарына қояр сауалдарыңыз, білдірер лебіздеріңіз болса мархабат. Байланыс номері экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Студия төріне қош келдіңіздер. Қош көрдік. Анел, сізді жеңісіңізбен шын жүректен құттықтаймын. Жалпы әңгімеміздің алхисасын осы бұрымды ару байқауынан бастасақ. Бұрымды ару 2023 байқауы. Биылғы жылы несімен ерекшелен? Бәсі жоғары байқау қалай өтті жалпы? Қайырлы күн, шақырғандарыңызға үлкен алғыс. Бұл байқау Қызылорда қалалық мәдениет және спорт бөлімі және осы Қызылорда облыстық телеарнасының ұйымдастыруымен, бірлесе ұйымдастыруымен өткізгелі отырған байқау, жаңа айта кеттіңіз, биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Байқаудың жалпы мақсаты ұмыт болуға айналған төл мәдениетіміз және салт-дәстүрімізді жаңғырту мақсатында осындай ақылды, парасатты қыздарымызды елге таныту, осындай бұрымды, қолаң шашты қазақ қызына, қазақ қызының көркі екендігін кеңінен насихаттау мақсатында осындай бұрымдару 2023 байқауы өткізілді. Байқау өте жоғары деңгейде өткізілді. Байқаудың биылғы ерекшелігі енді кезеңдерінде болды, сұрақ-жауап кезеңінде болды. Қазіргі заманауи бағытта, яғни сұрақты бейне сұрақ арқылы қойғызды. Бұрынғыдай қыздар қағаздан оқып емес, енді жаңа форматқа көштік дейсіздер ғой. Бейне сұрақ арқылы. Сұрақ қойған кісі өзіміздің осы қаламызға танымал Мұхтар Ниязов, осы сыр өңірі, жыр өңірінің айналасында дүниеге келген танымал тұлғалар, иә? Сұрақ алдық, және сол мезетте жауабында тыңдадық. Қатысушылар да, көрермен де толық мағлұмат алып отырды. Сұрақтың бұрыс не дұрыс екен. Осындай форматта болды.
Жақсы. Бұл байқауға деген қыздардың белсенділіктері. Қалай жалпы жылдан жылға біз айтып жатырмыз, е, жаңа ғана 5-ші рет биыл ұйымдастырылып жатыр деп. Алдыңғы жылдары көп қыздар білмей қалып жатса, биылғы жылдары өтініштер көп түсіп жатыр ма деген. Көп түсті, көп түсті. Өзіміздің Қызылорда қаласынан 15-20 шақты қыз іріктеу кезеңіне келді. Соның ең мықты, ең ақылды, енді олардың біз ойына, бізде шарттары бар. 16-23 жас аралығын болу қажет. Соның барлығын ескеріп, іріктеу кезеңінде тек мықтыларды алдық. Ал аудандардан өздерінен іріктеу жасап, бізге қыздарын қатысушы талапкерлерді жіберді. Осы орайда, Анель, өзіңнен сұрай кетейін. Жалпы 12 қыз бақ сынаған жүлделі шығармашылыққа толы байқауда біреулер өнерімен, біреу ақылдыларымен, ақылдылықтарымен паш етті ғой өз өздерін. Осы жобада қарсыластарыңнан оқ бойы озық болу үшін қандай дайындық жұмыстарын жүргіздің? Не нәрсемен ерекшелендім деп ойлайсың басқа қарсыластарыңнан? Негізі бимен деп ойлаймын. Мен қойылым қойдым, шырманың артында көлеңке биледім. Ана ғұмырын салып бердім. Кішкентай кезден бастап үлкен анаға өскенге дейінгі бейнені мен бимен жеткіздім деп ойлаймын. Сол қазылар қалаларына жетті деп ойлаймын. Осы байқауға қатысу барысында үлкен дайындық жұмыстарын жүргіздің бе жалпы? Иә, бір айдай дайындалдым өзімнің ауылымда. Жақсы. Қалаға келіп те бір жарым апта көлемінде би қойылымын қойдық. Қыздардың биылғы белсенділігі өте жақсы. Дайындыққа келіп жүрді бірыңғай. Биыл 12 қыз қатысты. Ауданна Шелі, Қазалы, Сырдария аудандарынан қатысты. Жалпы байқаудың аты бұрымдару, иә? Осы Әсел ханым өзіңіз айтыңызшы, бұрымдару байқауында қыздардың шаштарына қалай мән бересіздер? Шаштың күтімі, қалыңдығы, ұзындығы деген сияқты сарапқа салына ма? Ақыл, білім, өнер бәсекесімен қатар. Әрине, енді байқаудың аты өзі бұрымдару болғандықтан, қыздардың шашының ұзындығына, олардың енді қалыңдығына міндетті түрде қаралады, өткені бұл кезеңдердің арасында қыздың сәні қос бұрым кезеңі бар, бұл жерде шаш үлгісін көрсетеді. Міндетті түрде бас назар аударамыз. Әнел, жалпы бізді көріп отырған көрермендерге, сұлу нәзік жанды қыздарға өзіңнің ұзын шашты болғаның және оған қандай күтім жасайтының қызық деп ойлаймын. Құпияң болмаса бөліссең, шашты қалай күту керек біздің қыздар, қалай өсіру керек? Негізі шаш өсіру ойымда болмаған. Анам ғой өсір деп вообще қидыртпаған. Кішкентай кезден бастап тек қана ұшын ғана жыл сайын қиып тұрамын, болды. Күтім дейтіндей бір аса мән беретін күтім жоқ. Кәдімгідей барлық қыздардың күтімі сол. Яғни анаңыздың айтуы бойынша шашыңызды қимадыңыз, иә? Осы күні анама үлкен алғыс айтамын дейсіз ғой? Иә, анама үлкен алғыс айтамын қидыртпаған үшін. Жалпы айтып жатамыз ғой, ертеректе аттың көркі жалы, қыздың көркі бұрымы, яғни шашы деп, иә? Қыздың шашын күтіп өсіруді біздің бұрында ата бабаларымыз өнер санаған ғой жалпы. Ол үшін оның шашын бұрындары айранмен, арнайы қынамен деген сияқты жуған, иә? Шаштарын бұрынғы қыздарымыз қос бұрым етіп, әдемі етіп, өріп, яғни шашты жайғанда жаман ырымға балап жатқан. Осы орайда өзің айналаңда жүрген қыздарды көрсең, мүмкін ол қыздардың шашы ұзын болар, мүмкін қысқа болар, өріп жүр, жинап жүр деген сияқты, шаштың осындай қасиеті бар деген сияқты дүниелерді айтып жүресің бе жалпы? Әрине. Бүрген негізі әр қызға жарасады деп ойлаймын. Әдемі көрінеді. Жан жақтағы, яғни құрбы құрдастарыма айтып, өзімнің де пайдамды тигізуге тырысам дейсің ғой, өте жақсы. Жалпы қазақ халық жырларында шаштарын 10 күн тарап, 5 күн өрген деген жақсы сөз бар, иә? Осы теңеулермен қаншалықты келісесіздер? Қыз бала жалпы өзінің тәлім тәрбиесін қаншалықты сақтап, өз өзін осы өмірде дамытушылықпен айналысу дұрыс деп ойлайсыздар жалпы? Әрине дұрыс. Ол қазақ қыздарының ең басты көзге түсетін өзінің осы қос бұрымы деп ойлаймын, осы қолаң шашы бойынша. Енді өзім, мен шашым онша өсе бермейді, бірақ ұзын шашты қыздарға өте қызығамын. Осы конкурста байқауды ұйымдастырғанда барлығының шашына қызығып, енді керемет, шаштары өте ұзын, күтімі де жақсы қыздардың, ақылына көрік сай. Биыл сондай жақсы қыздар келді. Жалпы байқау барысында сұрақ жауап айдары, өнер сайысы саған қиынға соқпады ма, Анель? Сұрақтардан жаңылып дегендей, өзің сол сұрақтардың барлығына жаңылыспай жақсы жауап бердің бе жалпы? Сұрақ қандай сұрақ келетінін білген жоқпын. Маған тәуелсіздіктен кейін түсірілген фильм деген сұрақ келді. Менде бір
екі не болды. Нұсқа болды. Нұсқа болды. Амангелді және көшпенділер. Екеуінің қайсын айтсам кейін де ойланып тұрдым да көшпенділер деп айттым, дұрыс болды. Амангелді деп айтпағаным рас болды дейсіз ғой. Ол тәуелсіздікке дейін түсірілген фильм екен. Өте жақсы. Жалпы алдағы уақытта қандай шаралар ұйымдастыру тағы да бұдан бөлек біздің қазақ ұлттық нақыштағы қыздарымыздың тарихтан және заманға сай екеуін біріктіре отырып ұйымдастыру жоспарыңызда бар? Бүгін әжелер ансамблінің байқауы өткізілді. Әр ауданнан, жеті аудан бар ғой өзімізде, барлық аудандардан әжелер ансамблі келді. Осы ұлттық туған жер тақырыбында, ұлттық салт-дәстүр тақырыбында әндерін шырқап, халықты жақсы көңіл күйге бөлеп, разы болып өз аудандарына қайтып жатыр. Бұл конкурс. Яғни көктем мерекесі келе салысымен түрлі байқаулар, қыздарға қатысты, ер балаларға қатысты, жалпы біздің салт-дәстүрімізді ұлықтауға байланысты түрлі шаралар ұйымдастырылып жатыр, иә. Анель, ал өзіңнің алға қойған жоспар мақсаттарың қандай? Ендігі межелеген жоспарың қандай болмақ? Алға қойған. Шешкен жоқпын, бірақ сыр аруына қатысатын ойым бар. Яғни байқауларды жетілдіріп, бұдан да бөлек байқауларды бағындырсам деген игі ниеттерің бар, иә, өте керемет. Жалпы рахмет бүгін біздің студия төрінен табылып, шығармашылық сұхбат бергендеріңізге. Жемісті, жеңісті күндеріңіз көп болсын. Әр уақытта осындай шығармашылық жетістіктермен елімізді сыр бойын, сыр өңірін басқа жерлерге танытып, аттарын асқақтата беріңіздер. Аман болыңыздар. Шарықтап кетсем дағы қанатқа, өзіңдей қамқор әке қайда маған. Шарықтап кетсем дағы қанатқа, өзіңдей қамқор әке қайда маған. Шертіп сезім домбырасын, кеудемді қуанышқа толтырасын. Арманның асқарына құлашырса, алдымда асқар тау бол сен тұрасын. Арманның асқарына құлашырса, алдымда асқар тау боп сен тұрасың. Арнасымын кім білдір болса соның жолдасымын. Қуан сен қуана бер әкетайым, мен сенің өміріңнің жалғасымын. Қуан сен қуана бер әкетайым, мен сенің өміріңнің жалғасымын. Жалғасы.
Абайлаңыздар, кредиттік алаяқтар телеграмда кеңінен таралып, адамдардың сеніміне еніп, сан соқтыруда. Олар өз арналарын белсенді түрде жүргізіп, біздің компания бүгінде ақшаға мұқтаж адамдардың бәріне көмек көрсетуге дайын. Сіз ресми түрде жұмыс істемейтін болсаңыз да, сізге кредиттің берілетініне кепілдік береміз. Кредит рәсімдеген адамдардың барлығына ай сайын бір төлемін жауап береміз деп, жалған жарнамалық жазбаларын күн сайын жариялайды. Нәтижесінде адамдар өздері туралы ақпараттарын бөгде жандармен бөлісіп, талай қарызға тап болғандарын да аңдамай жатады. Толығырақ экранға назар аударайық. Телеграм арнасындағы жалған компаниялардың бірі қолданылатын алдау схемасына мысал келтірек. Ол жеке инвесторлар беретін пайсыз кредиттер туралы жарнаманы орналастырады, сондай-ақ 10 миллион теңгеге дейінгі қарыздың 10 жыл мерзімге берілетін атап көрсетеді. Бұл ретте олардың ақпаратына сәйкес тіпті ол адамның ресми жұмысы болмайтын жағдайдың өзінде кредит 18 жастан асқан барлық адамға беріледі. Тіпті алаяқтар олардың компаниясының қызметтерін пайдаланудың қауіпсіз екендігіне де кепілдік береді. Пайдаланушы арнаға қосылған уақытта алаяқтар өздерінің базасына оның профилінің деректерін автоматты түрде енгізеді және өзінің алдап отырған клиентіне енді Telegram арқылы не WhatsApp желісінің көмегімен хат хабар алмасуды жалғастырады. Мұнда жойылып кететін хабарлар режимі болады. Сондай-ақ жалған номерлер мен мемлекеттік тіркеу туралы жалған куәліктер қолданылады. Адамды барлық жағынан тиімді кредит алуға көндіргеннен кейін алаяқтар оған өтінімді толтыру қажет сайтқа сілтеме жібереді. Сондай-ақ риза болған клиенттер мен нақты адамдардың пікірлерін олардың Telegram арнасында қарауды ұсынады. Неғұрлым сенімдірек болу үшін алаяқтар өздерінің Telegram парақшасында қарыз алушының жеке куәлігін көрсете отырып, қарызды рәсімдеу процесіне бейнежазба орналастырады. Содан кейін алаяқтар құрбанына өтінім мақұлданғанын және көлемі 30 000 теңгеден басталатын кредитті рәсімдеу үшін комиссия төлеу қажет екенін хабарлайды. Кредитті рәсімдеу рәсімін аяқтау үшін қарыз алушы қосымша тіркеуден өтіп, тағы бірнеше қызмет үшін ақы төлеуі керек. Ақшаны автомат түрде аудару, шотты іске қосу, банк ұяшығын жалға алу. Сонымен қатар алаяқтар оларды анықтау мүмкіндігі болмау үшін үшінші тұлғаның картасына аударуды сұрайды. Алданған жандар барлық төлемдерді жасағаннан кейін алаяқтар ақша аударуға уақыт сұрайды. Бірақ алданған қарыз алушымен болашақта өзара әрекеттесу толығымен тоқтатылады. Маңызды: егер сіз осындай алаяқтық схемалардың қатысушысы және алаяқтардың әрекетінен зардап шеккен болсаңыз, онда сіз дереу тұрғылықты жеріңіздегі полиция бөлімшесіне және банкке өз шоттарыңыз бен карточкаларыңызды бұғаттау үшін хабарласуыңыз керек. Себебі осы схемаңыз арқылы өзіңіздің және өзге де жандардың алаяқтардың арбауына түспеуіне өз септігіңізді тигізеріңіз анық. Хабарымызды қызықты ақпаратпен жалғастырамыз. Нумерологияда адамның дүниеге келген айы оның мінезіне әсер етеді деген гипотеза бар. Егер наурыз айында туған болсаңыз, немесе осы айда дүниеге келген танысыңыз болса, оның мінезін біз ұсынған ақпараттармен салыстырып көріңіз. Мүмкін сәйкес келіп қалар. Көктемнің алғашқы айында дүниеге келгендер нәзік және тартымды келеді. Олар әлемнің сұлулығын көреді және одан ләззат ала алады. Егер отбасыңызда наурызда дүниеге келген бала бар болса, оның осы қабілетін қолдап дамытыңыз. Оны шығармашылықпен қатысты үйірмеге, мысалы сурет салуға беріңіз. Баланы жоғары өнермен таныстырыңыз, онымен бірге театрға, мұражайға және галереяға барыңыз. Наурызда дүниеге келген балалар рухани бай, сондықтан олар спортқа немесе техникаға қарағанда гуманитарлық ғылымдарға тартылып тұрады. Наурызда дүниеге келгендердің жиі музыкамен ерекше байланысы бар. Мысалы, сізге музыкалық аспапты меңгеруге болады. Бұл сіздің жалпы дамуыңызға жағымды әсер береді. Наурызда дүниеге келгендердің көпшілігі үй жануарын алғысы келеді. Егер мүмкіндік болса, бұл айда туған балаға үй жануарын алып беріп, оны қуантыңыз. Сондай-ақ, наурызда туғандардың жиі мінездері ұқсас келеді. Олар жасқаншақ, ұялшақ, сыпайы келеді. Баланы күштеп батыл болуға үйретудің қажеті жоқ. Ол оның психикасына жағымсыз әсер етуі мүмкін. Оның орнына баланы осы мінезін қабылдап, оның бай ішкі әлеміне қуанған жөн. Наурызда дүниеге келгендердің қиялы жақсы дамыған. Бұл айда дүниеге келген балалар аналарына ерекше жақын келеді. Тіпті олар жиі аналарына тәуелді болады. Бала есейген кезде де қандай да бір шешім қабылдарда анасының құптағанын күтуі мүмкін. Сондықтан наурызда туған баланың анасы баланы жіберіп үйренуі керек. Балаңыздың қателік жіберуіне, қателіктерден сабақ алуына, тәжірибе жинауына мүмкіндік беріңіз. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы алдағы қазір арнада әсем ән қабыл алыңыздар.
тебя не буду звезды хватать в охапки. Не потому, что трудно, не потому, что жалко. Просто на этом небе, как бы оно ни злилось, нет ни одной заветной, чтобы с тобой сравнилось. Я буду руки твои целовать, я стану грустью в улыбке твоей. И нам никто не посмеет мешать, и не отнимет у нас этих дней. Я буду руки твои целовать, забыв, как мальчик о смене времен. Не торопись эту сказку прервать, он-то хорош, мой нечаянный сон. Я для тебя не стану самым родным и близким, ветром над океаном, облако в небе чисто. Не потому, что скучно, а потому, что поздно. Что же они светят в душу, эти слепые звезды? Я буду руки твои целовать, я стану грустью в улыбке твоей. И нам никто не посмеет мешать, и не отнимет у нас этих дней. Я буду руки твои целовать, забыв, как мальчик о смене времен. Не торопись эту сказку прервать, он-то хорош, мой нечаянный сон. Я буду руки твои целовать, я стану грустью в улыбке твоей. И нам никто не посмеет мешать, не отнимет у нас этих дней. Я буду руки твои целовать, забыв, как мальчик о смене времен. Не торопись эту сказку прервать, он-то хорош, мой нечаянный сон. Теледидар алдына жайғасып, бізді тамашалап отырған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Тікелей эфирдегі бағдарламамызды жалғастырамыз. Өздеріңізге мәлім, жаңа Қазақстандық құру жолы 19 наурызда саяси таңдаумен жалғасатын болады. Сайлаудың конституцияға сай өтуі елдің мерейі. Азаматтық қоғамның салтанат құрғанының көрінісі болмақ. Осыған орай бақыла қоғамдық қозғалысы елдің барлық өңірінде бақылаушыларды даярлау курстарын ұйымдастыруда. Мұндағы мақсат қандай, қанша адам даярлаудан өтті? Бұл сұрақтарға жауап беру үшін қонақ жайымызға жайғасқан мейманымыз бар. Таныс болыңыздар. Бақыла тәуелсіз бақылаушылар тобының мүшесі Жанар Үстебекбаев студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс номері экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Жанар мырза, студияға қош келдіңіз. Қайырлы күн. Қайырлы күн, құрметті жерлестер. Жалпы қоғамдық қозғалыстың жұмысын бірі білсе, бірі біле бермейді. Осы орайда тікелей эфир арқылы өзіңізді тамашалап отырған көрермендерге толыққанды ақпараттандыра өтсеңіз, негізгі миссиясы туралы. Иә, негізгі біздің қозғалысымыздың жұмысы осы алдағы келе жатқан Қазақстан Республикасының парламент мәжілісі және
жергілікті мәслихаттарға сайлау науқанында тәуелсіз бақылау өткізу. Ол сайлау процесінің әділ әрі таза, бүкіл заңнамалық конституциялық бойынша бекітілген процестер айқын орындалуын талап ету, соны бақылау. Яғни жаңа Қазақстан, әділ Қазақстан деп айтамыз, сол қағиданы ұстанып, жалпы сол сайлау процесін өткізу. Негізінде біздің бақылау қозғалысымыз еліміздің президентін сайлауын кезінде 2022 жылы өткен сол кезде жұмыс істеген тұғын. Енді жалпы республика бойынша біздің қозғалыс 3000 сайлау учаскелерін қамтиды. Жалпы 2022 төңірегінде президент сайлауында біздің қаламыз бойынша 92 учаскені қамтыды. Оның аясында 150 бақылаушылар жұмыс жасады. Яғни барлығы оқытылып, сол 92 учаскеге тағайындалды. Енді қазіргі таңда бақыла қозғалысының жұмысы қаламыздағы барлық облысында бар. Жалпы таңда 25 қала бойынша жұмыс жасалады. Оның ішінде 3000-ға жуық учаскесі бар. Біздің қаламыз туралы айтатын болсақ, ол 99 сайлау учаскесіне 200-ден астам бақылаушылар әзірленді, оқытылды, жұмысқа дайындалды. Ол дегеніміз, ертен сол 99 участокте тәуелсіз, ең бастысы тәуелсіз бақылаушылар бар. Ана сайлау процесінің ашықтығын, қалай жүргізіліп жатқан, ешқандай бір заңнамаға қайшы тұстар болып жатқан жоқ па, соның барлығын жасақтау. Енді жұмыс процесінде бізді бір қуантатын жастар үлкен белсенділік танытып жатыр. Жалпы сайлау процесі өте маңызды болайын деп жатыр. Өткені қазіргі таңда енді саяси науқандар біздің еліміздің тәуелсіздігін нығайтуға аса үлкен рөлді атқарып жатыр. Өзіңіз білесіз, енді жалпы әлем бойынша болып жатқан геоэкономикалық саясат осындай сайлау науқандарына әкеліп жатыр біздің елімізді. Енді біздің азамат ретінде, осы қоғамның белсенді азаматтар ретіндегі мақсатымыз сайлау процесі әділ өтсе, сайлау процесі ашық өтсе дейміз. Сол мақсатта осы жұмысты атқарамыз. Жалпы сайлау процесінде белсене қатысатын топтың бары, бірі осы бақылаушылар ғой. Енді бақылаушыларға қандай талаптар қойылады, нендей қағидаттарды басшылық қалу керек деген дүниеге тоқталсақ. Енді бақылаушыға ең басты қойылатын талап, жалпы біріншіден патриот болу. Яғни өзінің жұмысына немқұрайлы қарамау. Расымен де сайлау процесіне барған кезде ол бір күн бойы қарап отыру, жазып отыру, хаттамалар толтыру, ол да үлкен жұмыс. Сол жұмысқа тиянақты нық қарайтын адам ол патриот. Өзінің еліне, жеріне жанашайтын адам. Екіншіден саяси сауатты болу керек. Яғни елімізде болып жатқан саяси процестердің қалай өтіп жатқанын түсіну керек. Ол сайлау қандай мақсатта, не үшін, қандай категориялар арасында, кімдер ол сайлауға түсіп жатыр, соның бәрін түсініп білу керек. Ол не үшін, өткені әрбір бақылаушының өзінің артынан ертетін біріншіден электораты бар ғой. Оның туыстары бар, отбасы бар, достары бар. Сол бақылаушылардың өзі де жан-жағында жүрген адамдарға сайлаудың неліктен маңызды екенін, неліктен барып дауыс беру керек екенін түсіндіре білу керек. Және де жалпы оқыту процестері жүреді. Қазақстан заңнамасы бойынша сайлау процесінде қандай хаттама толтыру керек. Сосын повестка дейді ғой, жолдама. Жолдамасы бар, жалпы жарғысы бар ұйымның, соның бәрі көрсетіліп, бақылаушы сол сайлау күні сайлау учаске ашылам дегенше азанмен барады, сол жақпен танысады, сайлау учаскесінің басшысына құжаттарын көрсетіп, сол учаскеге кіреді. Өзінің әр учаске бойынша арнайы орындары болады, бақылаушыларға берілген. Сол жаққа барып отырып, өзінің жұмысын жасайды күні бойы. Енді түнге дейін, таңнан бастап түнге дейін сайлау процесінің нәтижесі шығам дегенше, қандай да бір құқық бұзушылық, заңнаман бұзушылықтары болды ма, болмады ма, соның бәрін анықтап, хаттамаға толтырып, жалпы сондай ақпарат жинайды. Негізі өте аса маңызды жұмыс. Менің ойымша осындай тәуелсіз бақылаушыларды жалпы тағайындау, бұндай тәуелсіз бақылаушы болуға мүмкіндік жасау, бұл ашық демократияға үлкен қадам. Мен қателеспесем, бұрын соңды сайлау процестерінде қалай болғанын білмеймін.
бірақ мына тәуелсіз бақылаушылар ол кезде аздау болғанын білем. Өткені сол сайлауға қатысты аффилированный ұйымдар ғой. Сол жақтан болатын көбіне. А бұл жолы тәуелсіз бақылаушылардың саны көбейіп жатыр едәуір. Ол қуантарлық жағдай, өткені бақылаушы ешкімге жақ емес. Оған сайлаудан кім жеңеді, кім жеңеді, кімге көп дауыс беріледі, оған бәрібір. Тек әділ өткенін қадағалау керек. Сол жұмыстың процесін қарап отырады. Сонысымен жақсы да. Екіншіден жалпы қоғамды саяси науқандарға шақыру, көрсету жалпы қалай өтеді бұл процесс? Біздің елімізде үлкен саяси реформалар қалай шешім қабылданады, қалай жасалынады, соны халық көру керек. Ең бастысы жастар көру керек. Мен өзім ойым енді жастар саяси сауатын ашу керек. Неліктен? Өткені осындай саяси науқандардың аясында біз үйреніп алсақ, болашақта біз ел тірегі болғандықтан бізде сол сайлау өткізетін дәрежеге дейін жеткен кезде бізде де андай аса үлкен проблемалар болмайды, мәселелер болмайды. Қиыншылықтың арасынан тез өтуге көмектеседі. Иә, қиыншылықтан өтуге, бұзушылықтардан бір алшақтауға, жалпы сайлау процесін түсініп алуға бізге жақсы тәжірибе де бұл. Иә. Жалпы биыл сайлау науқанында қандай өзгерістер мен ерекшеліктер орын алып жатыр? Негізі мен өз басым білетінім, өз басым айта алатын жастарға халыққа айтып жүрген екі түрлі сайлауға ұсыным болады. Біріншісі ол партиялық тізіммен, екіншісі бір мандаттық тізіммен. Бір мандаттық тізім дегеніміз ол мына соңғы жылдары бекітілген жаңа ереже. Демократияның күшеуінің бір белгісі. Өткені партиядан тыс мүшелерде өзінің кандидатурасын ұсына алады. Халықтың қалаулысы болып жүрген, бірақ партиядан тыс болса да, енді өзінің халқына жұмыс жасау үшін өзін-өзі ұсына алады. Ол жақсы әсерін береді, өткен өзіміз көріп отқанда, облыстың төңірегінде болсын, жалпы республиканың төңірегінде болсын, бір мандаттықпен шығып жатқан адамдардың саны да көп, сайлаушылардың. Сонымен қатар жалпы республикалық мәжіліске, жалпы Қазақстан мәжілісіне, және де жергілікті мәслихаттарға сайлау болады. Ол Қызылорда облыс мәслихаты, әр аудан мәслихаты бойынша бөлек сайлаулар. Және де әр жергілікті мекеннен республикалық мәжіліс парламентіне кандидаттар жолданады. Яғни алдағы съезде біздің облысымыздың мүддесін үлкен республикалық алаңда қорғау үшін, біздің халықтың сұранысын көрсету үшін сол жаққа сайлау тағайындалады. Негізі ертен халық айтып кететіні, енді сайлау процесінде 5 бюллетень беріледі, 5 парақ. Оның негізгі 5 түсі бар, ол көк, пурпурный дейді, қызыл. Бұл сұрақтың жауабын қазір сәлден соң беретін боласыз. Бізге экранға байланысқа шыққан номеріміз, көрерменіміз бар екен. Көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды жолдасаңыз болады. Алло, ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Бүкіл отан болса, қармақша одан алдашпай деген ауылдан қауыласып отырмын. Есімім Қарбасым Қайрат, бірінші ғұрыпта не ойлайды. Әкеге мейманына сұрағым бар еді. Ертең 19 наурыз депутаттар сайлауы деп жатыр. Бұл сайлау қаншалықты мүмкіндік шектеулі балаларға қарай жасалып жатыр. Сосын екінші, бұл сайланған депутаттар әр 90 сайын есеп бере ме халықтың алдына? Ауыл-ауылдарды аралап, әр ауданда бар ғой, әр ауылдан солар халықтың алдына шығып есеп бере ме әкім сияқты? Әкімдер үш ай сайын есеп берсе, бұлар неше ай сайын есеп беріп тұрады сайланған депутаттар? Сосын бұрынғы депутаттар не болады? Сайланған бұрынғы депутаттар солар білгім келеді. Қазір депутат дегенде білмеймін, атында білмейді ғой көбісі депутаттардың. Соны білгім келеді. Ауылдарға неге келмейді? Ауылдың тағы осын кетті ауыл алаңы сол жер, жол жоқ, ертісвет жоқ ауылда. Рахмет, көрермен, сұрағыңыз қабылданды, сұрағы түсінікті деп ойлаймын біздің көрермен. Біріншіден мүмкіндік шектеулі жандар қалай сайлау процесіне қатысады. Ендігі таңда егер мүмкіндік шектеулі азамат қозғалыс мүмкіндігі болса, ол кезде әр сайлау учаскесі бойынша сондай жағдайдағы кісілерге арнайы құрылғылар орнатылу заң бойынша қажет. Ол дегеніміз әрбір сайлау учаскесінде міндетті болу керек дейсіз ғой? Міндетті түрде не бар? Атып қалдым. Жашық па? Жоқ, кіру. Кіруге мүмкіндік беретін. Орысшасы тұр тілінде, бірақ қазақшасын айта алмайтын. Екіншіден, егерде
үйден шығуға жағдай болмаса сайлаушының, арнайы сол сайлау штабындағы кісілер, сол сайлау учаскесінің командасы, сайлау комиссиясы бар. Содан кейін сайлау комиссиясы мүшелері бар, содан кейін бақылаушылар да бар. Бір топ болып жиналып, сол маңайдағы, сол мекендегі, сайлау учаскесіндегі мүмкіндігі шектеулі азаматтармен қария кісілердің ақпараты болады өзінде. Сол адрестер бойынша, мекенжай бойынша аралап шығады. Егер де азаматтың учаскеге келу мүмкіндігі болмаса, участоктегі бақылаушылар, сайлау комиссиясы баруға өздері барады үйіне. Үйіне барады, сол жақтан бюллетендер бет. Арнайы екі түрлі жәшік болады негізінде сайлауда. Біріншісі негізгісі сайлау залындағы ортасында тұратын үлкен, и жалпы кішкентай жәшік, ол жылжымалы, сондай азаматтарға арналған. Бұл бірінші сұраққа жауап. Екінші сұраққа жауап бойынша, енді мен біздің облысымыздың жергілікті мәслихаттың жұмысы туралы ештеңе айта алмаймын. Әрине. Өзімнің лауазымым, жалпы менің білімім, бағытым, біздің қозғалыстың бағыты оған ешқандай құқық та бермейді, мен қазір жауап берсем, оны қателеспей тұруым мүмкін. Дұрыс айтасыз. Сол себепті негізінде мына депутаттарды сайлау бойынша енді әр азаматтың, әр мекен халқының өзіне жүктелген бір міндет. Сол себепті өздеріңіз таңдайсыздар, құдай қаласа, өзіңізге кім ұнайды, өзіңізге кім жаны ашиды, соны таңдап, өздеріңіз таңдап, енді алдағы уақытта ол кісі қалай жұмыс істейді, қалай есеп береді, оған мен өкінішпілеймін. Сіздердің сенімдеріңізді ақтай алады ма, өздеріңіз шешесіз? Иә, оны мен біздің қозғалыс жалпы жауап бере алмайды оған. Рахмет, сұрағыңыз түсінікті болды, жауабы түсінікті болды деймін біздің көрерменнің сұрақтың. Бағанағы айтып жатқан өзіңіздің жауабыңызға ары қарай жалғастыра берсек, бес бюллетеннің түрі бар дедіңіз, иә? Сол жерден әңгімемізді жалғастырайық. Бес бюллетень болады жалпы. Енді түстерін айтып кетсек, көк бюллетень болады, пурпурный бюллетень, қазақшасын қалдырдым. Қызғылт сары, оранжевый. Сосын не? Сұры, серый и жалпы сары бюллетень болады. Әр бюллетень бойынша ол сайлау нелер бойынша, деңгейлер бойынша. Мысалы, көк бюллетень ол Қазақстан Республикасының мәжіліс парламентіне сайлау тізімі. Сұры бюллетень жергілікті бір мандаттықпен шығып жатқан тізімі. Пурпурный дегеніміз ол не? Мәслихатқа шығып жатқан партиялық тізімдермен келіп жатқан адамдардың тізімі. Сосын қызғылт сары, оранжевый. Ол жергілікті елді мекендерде жалпы партиялық тізіммен де бір мандаттық тізіммен де ұсынылып жатқан кандидаттардың тізімі. Сол бесеуін аласыз. Енді әрбір біздің жерлестеріміз сайлау учаскесіне барып, оларға ровно бесеуі берілді ма, соны қарап алу керек біріншіден. Бюллетендердің сақтығына назар аудару керек. Бюллетендер таза ма, оның ішінде ешқандай жазулар жоқ па, болмаса бір ақпараты дұрыс берілді ма, оригинал бюллетень ба, соны қарайды. Және де сол бесеуіне де белгісін беріп, дауыс беру жәшігіне салады. Осы жылғы бюллетендердің бір қызығы, барлығына қарсымын деген ішінде пункт бар. Сонда белгілей алады біздің азаматтарымыз. Яғни бейтарап қалады дейсіз ғой, иә? Бейтарап қалғанда, былай жалпы сайлау процесіне бейтарап емес, өзінің азаматтық құқығын орындап жатыр. Бірақтан да енді олардың барлығын таңдамаймын деген сияқты, иә? Егер ол кісіге жақпаса, болмаса, ол кісілер танымаса, өзінің шешімін қабылдай алатын болады. Жалпы жаңа жоғарыда жақсы айтып кеттік, халық туралы, халыққа осы бақылаушылардың көмегі туралы. Нағыз демократия дегеніміз осы әр азаматтың ортақ іске белсенді араласуы. Жалпы осы орайда саяси додада ел өмірі үшін біздің алда болып жатқан сайлау қаншалықты маңызды деп айта аламыз, және халықтың көзқарасы мен пайымына тоқталсақ осы орайда? Енді мен жалпы барлық халыққа, халықтың атынан жалпы айта алмаймын. Бірақ енді өзімнің көзқарасымның атынан, мен жас болғасын, осы еліміздің тәуелсіз Қазақстанның тубасы болғасын, мен айтарым, жалпы сайлау процестен біз, әсіресе жастар, бейтарап қалмауымыз керек. Өткені, андай сөз бар ғой, егер сен саясатпен айналыспасаң, саясат сенімен айналысады деген сияқты. Саяси сауаттылық аса маңызды. Неге? Өткені бұл біріншіден біздің жергілікті саясат бар, Қызылорда облысында жалпы.
қандай реформалар, қандай жұмыстар атқарып жатыр. Мысалы, ертеңгі сайлауда біз таңдайтын кісілер ғой, біздің облыстық бюджеттің пайда жасалуын, ол бюджеттік сумалардың қомақты қаражат қай жаққа кетеді, қай салаға бөлінеді, соны шешетін сол кісілер біріншіден. Енді жалпы біздің өмірлік процесте, облыстың өмірлік процесін шешетін адамдарды таңдау, мен ойымша, былай қажетті зат. Мен осы облыстың тұрғыны болсам, бола тұра мен маған кім қаттырақ ұнайды, кімнің жұмысы ұнайды, мен обязательно өзім барып таңдап кетемін. Яғни ол нәрсе мені қызықтыру керек. Қызықтыру керек, өткен неге бұл әлеуметтік нысандар. Біз көбісі ойлаймыз депутаттар алыста жүрген бір кісілер деп. Негізінде ол кісілердің жұмысы біріншіден біздің еліміздің заңнамасын жасау және сол заңды қабылдау процесі, айқындау процесі. Екіншіден жергілікті бюджеттердің толтырылуын, әлеуметтік нысандардың жұмыстарын қамту үлкен жұмыста. Бізде сол жұмыстан бейтарап қалмауымыз керек. Бір жерде сауалнамаға көмек беруіміз керек, айтуымыз керек. Осындай мәселе бар бізде деп. Енді депутаттар көп нәрсен барлығын бір мезетте көре алмайды ғой. Байқамай жүрген бір мәселе бар шығар бір жергілікті мекенде. Біріншіден біз айтуымыз керек те халық есебінен, халық түрінде. Екіншіден жалпы қазір геосаясат бойынша неше түрлі жағдайларды көреміз. Басқа мемлекеттерде соғыс жағдайлары бар. Көптеген халықты арандатушылық, саяси революциялар деп айтады. Сондай процестерде көп та, ол халыққа расымен өте зиян тиеді. Өзіміз де көрдік, өзіміздің басымыздан өтті. Аса үлкен пайдасын да тигізген жоқ та. Ол саяси реформалар жәймен, әділетті және ашық өту керек. Мен жеке ойым енді. Сол кезде осындай сайлау процестер, саяси науқандар, жалпы халықтың саяси сауатын ашу үлкен үлесін тигізді. Ал егер халық білмесе, қандай саяси процестер өтіп жатқанын, қандай заңдар қабылданып жатқанын, халық осы күнге дейін ондай реформалардан өтпесе, ертең құдай сақтасын, бірақ елімізде бір дағдарыстық жағдай болып қалып жатса, халықтың жағдайы одан сайын нашарлап кетуі мүмкін да. Сауатты халық болса, сауатты адамдар болса, ненің не екенін ағы не қарасы не ажырата алып, өзінің дұрыс әрі тиімді шешімін қабылдай алады. Мен ойым осы. Жалпы сайлауда бақылаушы болу үшін тәжірибе керек пе? Бақылаушы болудың шарттарын түсіндіре өтсеңіз жалпы. Негізінде қатты қатып қойған шарттар жоқ. Біріншіден кәмелет жасқа толған азамат болу керек. Екіншіден жергілікті өңірдің тұрғыны болу керек. Яғни бізге Қызылордаға Алматыдан келіп бақылаушы отыра алмайды. Әрине. Өзінің жергілікті азаматтары болу керек. Және де одан басқа енді қатты ешқандай критерий айта алмаймын. Жалпы өзінің ынтасы бар, волонтер болғысы келетін кез келген адам келіп бақылаушы болады. Жұмысын, бақылаушы жұмысын атқаруға мүмкіндігі бар дейсіз ғой, белсенді жас болған жағдайда. Жалпы тәуелсіз бақылаушылардың құқықтарына тоқталып өтейікші осы ретте. Тәуелсіз бақылаушылардың құқықтары бойынша енді әрбір бақылаушы жолдама алған жағдайда сайлау учаскесіне кіру толықтай ішін көру соның құқығы бар. Оның ішіне не кіреді? Сайлау учаскесінің ішінде арнайлы орнына участок сызылған, сол орынға барып отыру, өзінің жұмысына қажетті құрал жабдықтарымен қамтылу, өз алып келеді ручкасын, парағын бәрі. Оған жұмыс процесіне ешкім кедергі жасамау керек біріншіден. Екіншіден алаңдату деген сияқты. Сайлау учаскесін ашылған кездегі сайлау учаскесін жалпы қарау, содан кейін әрбір сайлау учаскесінде жалпы сейф болады, сол жаққа сайлау бюллетендері келеді. Сол сайлау бюллетендердің санын және де целостность деп айтады ғой, бұзылмағанын алдын ала, ешкімнің қолы қойылмағанын, птичка қойылмағанын бақылау. Яғни барлығы таза болу керек және де нақты бюллетендердің санын білу керек бақылаушы. Сол сайлау учаскесінде қанша ашық түрде қанша несі бар, избиратель бар, қанша сайлаушы бар, соларға қанша жалпы бюллетень беріледі. И және де сол сайлау учаскесінде отыруға свободно. Бос отыруға мүмкіндік жасалу керек. Оны ешкім қумау керек сыртқа. Бақылаушы там
Абитке, болмаса, үйіне барықпайды деген процестер болмау керек. Сыртқы тараптан ешқандай қысым болмаса, алаңдаушылық көрсетілмеу керек дейсіз ғой. Ал ондай жағдайға тап болып жатырса, егер ондай жағдайлар болса, бізде мобильді топ бар. Бақыла қозғалысы мобильді тобы. Тобының мүшелері сол сайлау учаскесі келеді да, сол болған жағдайдың мән-жайын анықтап, егер үлкен заңнамалық құқық бұзушылық болып жатса, енді ары қарай жергілікті органдармен заң қамтамасыз ететін ары қарай жұмыс процесі жүргізіледі. Хаттама толтырылады, жалпы болған бұзушылықтардың бәрі қағаз бетіне түсіріліп, міндетті түрде документироваться. Сонда мобильді топ болады, мобильді кураторлар. Сол кісілер жалпы бақылаушылардың жұмысын осылай тыс бақылап, осындай құқықтардың бұзылмауына жағдай жасап отырады. Енді сайлау процесі аяқталғаннан кейін жалпы бюллетендер санауы бар, неше дауыс берілді, неше келмеді, қанша бюллетендер сызылмай қалды, және де сол бюллетендер міндетті түрде жойылу қажет. Яғни бүкіл бақылаушылардың көзінше сайлау учаскесінің төрағасы қалған бюллетендер алып келеді, бір-біреуден көрсетіп жүрді. Соларды ары қарай бәрі біткеннен кейін дауыс қойып мүмкіндігі болмау керек. Сол содан кейін енді сайлау, жалпы сайлаудың кешкілік 9-10-дарда результат шығады. Сонымен сайлау жалпы біткен болып саналады. Яғни біздің жаңа Қазақстанымыздың жаңа осы мемлекет үшін орны бөлек жандарды таңдау сол кезде өз мәресіне жетеді дейсіз ғой. Жалпы бақылаушылардың орны сайып келгенде осы сайлау басталғаннан аяқталғанға шейін өте ауқымды және керемет те біздің қоғамымызға өте керек тәуелсіз бақылаушылар тобы деп айталамыз. Сұнарс мырза, бүгін біздің студиямыздың төрінен табылып халықты ерекше ақпараттармен бөліскеніңізге, ақпараттандырғаныңызға үлкен алғыс айтам. Алдағы жұмыстарыңыз тек сәттілік болсын. Алдағы сайлауды аман есен аяқтап еліміз үшін, қоғам үшін, жалпы өзіміздің өңір үшін жақсы бір жандарды мемлекет үшін жаңағыдай өзінің уайымдайтын бір адамдарды сайлауға нәсіп еткей дейміз. Ал қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын дәл осы жерден түйіндейміз. Әрбір күніміз Алланың берген сыйы, сондықтан берілген сыйға сай өмір сүрейік. Дана болайық, дара болайық, аман болайық. Oh, Lord, no, no.
жарандар, туман басы, той басы, таңнан тұрып жалықпай, бұл-бұл болып сайрашы. Шашатын